Көктем мезгілі көлік жүргізушілерінде әбден әбігерге салды. Қала көшелерімен темір тұлпар түгілі аяқ алып жүрудің өзі қиын. Октябрь ауданына қатынайтын кейбір қоғамдық көліктері су басып қалған жолмен тіпті жүрмей қойған. Толығырақ келесі бейнематериалда. Арип Омаров 20 жылдық тәжірибесі бар көлік жүргізушісі. Октябрь ауданының тұрғыны кварталық шам ауданымен жүру көптеген қиындық тудыратынын айтады. Тіпті осы жолмен жүргелі үш ай сайын көлігін жөндеуге тура келді дейді. Оның үстіне қармен қоса кеткен жолдар қоғамдық көліктердің қызметіне де кедергі келтіретін көрінеді. Жол түлкі, білмеймін, танкілер ғана жүріп шығар енді, былай қарасаңыз. Мен мынау ужасно, каждый үш ай сайын ремонт жасаймыз, ходовка бәрін жүреміз, маршрутниктер қиын. Соның кесірінен әжелмен жүрмейді кейде маршрут вообще. Тосып тұрғаның бір сағат, екі сағат олар ғана жолдырма, жақсы жолмен айналып кетеді. Ағымдағы жылы облыс бойынша 180-ге жуық елді мекен суға кету қаупі бар деп, төтеншеліктер дабыл қаққан болатын. Тіпті сақадай сайланып отырмыз деп те хабарлама жасады. Алайда қала бойынша еритін қардың мөлшерін есептей алмады ма, әлде қала тұрғындарының жағдай алаңдатпады ма, әйтеуір қала көшелерінің басым бөлігін су алып жатыр. Мына көшелермен жүрсеңіз резеңке аяқ киімнің өзіне су оп-оңай өтіп кетеді. Адам түгіл көліктердің өзі әупірімдеп жүр. Ал жер кепкенге дейінгі осы көше тұрғындардың жағдайын елестете беріңіздер. Бұл ықшам аудандағы су басқан жол жалғыз емес болып шықты. Октябрь ауданының бір қатары орталық көшелері де су астында қалыпты. Магнитогорская көшесіндегі негізгі жолды да су басып, тұрғындар ендігі аялдамаға емес, одан әрі 200 метрдей жерден түсіп, айналып өтіп жүрген көрінеді. Ал көліктер болса тротуарға шығып, амал тауып қатынап жүр екен. Мына жолдың бәрін су алып кетіп, өте алмай тұрмын, ары қарай өтуім керек еді. Тіпті жолда өтетін жер жоқ, аяғымнан шылқып тұр етігім бәрі. Естеріңізге сала кетсек, осыдан бірнеше апта бұрын Зональная көшесін су алып, тұрғындар шағымданып құзырлы мекемелерге де барған болатын. Ал бүгін орталық Гоголь көшесіндегі жолдың жағдайы да сын көтермей қалды. Екі апта ішінде ешқандай өзгеріссіз қалған көшелерді қазіргі таңда барынша тазартып жатқанымен толық тазарту мүмкін емес дейді Шолпан Жүсіпова. Начал копать, увидел трубу вместо того, чтобы ее сохранить, оставить и так далее. Біздің жылдағы басты проблемамыз жолдарды су басу. Барынша жұмыс жасап жатырмыз. Алайда толық қаланың барлығын тазартып үлгермеу дейміз. Себебі қала ауқым үлкен. Ал нақты Зональный көшесі бойынша айтар болсам, ол көше бірнеше мәрте тазаланды. Алайда су ағырларды кезінде асфальтпен жауып тасталып, енді суда ағызатын жер жоқ. Ағымдағы жылы қала бойынша 101 жол жөнделет деп жоспарлануда. Алайда аталмыш жолдар жөндеу көргенімен сапасы әлі де қала тұрғындарын алаңдатады. Айжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.